Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim kanalıma. Men bugün sizlarga 10 minutda kapuskadan salat qanaqa qilganimni sizlarga ko'rsatib va so'lab ketaman. Birinchi biz kapuskani olamiz, yuvamiz. Yarimta kapuska yashil kerak bo'ladi bizga. Uni mayda-mayda uzun etib kesamiz. Keyin bir bodring kerak bo'ladi. Bunda 3 qoshiq kukuruz. И кукатлардан укроп петрушка керек болады. Кейін соусны ясағанын сіздерге қазір сөйлеймін. Мында қатық керек болады. Чеснок, тұз, қара қалампыр и қызыл қалампыр. Мына біз ярым карамымызды кестік. Ұзын-ұзын етіп. Қазір оның үстіне қоямыз. Бітті бадырыны. Бадырыны да ұзын-ұзын кесіп қоямыз. 3 қашық. Кукуруза консервированный алдык. Аны да гүзәл чырайлы итеп куябыз. Буна ярым пучок петрушканы койдык. Тоже гүзәл чырайлы юдык, кырыттык без петрушканы и укропымызны да майда-майда кистек. Хәзер менә без барын койдык. Монда әгәр сез тәсәгез, ниндиләр яктырсагыз Sabzavotlarını koyuşuqız mümkün. Mənə soğusu üçün biz aldıq bunda 50-70 gram qatıq. Keyin 2 dolka çesnokna koyup, güzel çıraylı aralaşdıramız da. Bunda 50 gramqa yaqın mayını koyduk. Nindi mayını siz yaqtırsağız, şunu koyuşuqız mümkün. Мен подсолнечныйны койдым. Мында тұз, қара қалампыр, қызыл қалампырны койдық. Қалампырның қызылы әзгіне ашық, ұлчы ашық түгіл. Мына қазір соусымызды біз карамның салатысының үстіне қоямыз да, гүзел чырайлы аралаштырып, холодильнигімізге алып қоямыз. 1-2 сағатке. Бұл біздің я ужынға, я обедке тайар була деген салатымыз. Әгер көтерге вақытығыз болмаса, шунда оқ есегіз болады. Бек таты, бек чырайлы, гүзел. Барығызға да тілеймін, яқымлы штаха. Менім каналым бар, Султан Сүлейман тауымлары. Мен сіздеріні барығызында чакрамын каналыма. Келігіз, видеоларымды көрігіз, лайк қойығыз. Мен сіздерге барыңызға тілеймін, яқымлы штаха, сау саламат болығыз.